Оны жұлдызбенен қыс жолмен жалғанып тұрғаннан кейін және бұның әрине ол қазір осы қан байланысты әбілісті айдап салып жатыр. Біреулерді ой осын көре салып мен YouTube-тен көріп едім, мен сізге жолығайын деп едім. Мен бірден түсінемін, ол жолығанда ол осы жерге келіп дәретіптің жалған, бірақ ол сөзінің өзінің есімен ертіп келеді. Екінші жағынан қазір осы біз не айтқан осы қалай Құранға жалғанын солардың бәрі құлатып жатыр да, біреуін дүниемен алдап жатыр, біреуін басқамен айтып жатыр. Қазіргі осы мен Құраннан сұрақ, дұрыс сұрақ, содан күдіктенбей сұрақ алдыратын екі, біреу айдын, біреу күлшаға, екеу ғана қалды да. Міне қалғандар қаяқта жүрмін сен? Осылардың бәрі қазір осы мына Гүлбақыт деген мына Астанадан, Алматыдан қанша мақұлдар келді. Кезінде осылар керемет болды ғой. Неге осылар талаптанбайды деген ұмытты? Айналып келгенде неден келіп тоқтайды? Бәрі қарапайым осы бұрын ата бабаларымыз біздің әжелеріміз киінген киім, сөйлеген сөзі сол меңгеріліп жатыр да. Әбден әдеге сіңіп кеткен. Амалы бір біреуінде бір жаңа бір мынандай жақсылық болса, ана жағында екінші жетпейтін тағы тұратын. Яғни алғанда білмеймін не жетпейтін. Көп енді қазір қарап отырсаң, біреуінің мына Гүлбайрыздың жағдайы осы қандай аққудан да қандай енді артық бәріне. Бұнда не жет бұнда? Бұнда кәдімгі жалқаулық мына. Сол қарапайым ғана нәрсені орындауға ерінеді. Осы уақытқа дейін әлі бір ақ рет Құран, бір рет онда аяқтаған жоқсың, иә? Бір рет Құран. Онда аяқтаған жоқпын, екіншісін. Енді күні екіншісі көрдің ба сол бар болған қанша уақыт болды сен мама жазбын білем қай уақытта бірінші рет келген? Ең бірінші рет келгенде жазда ма көктемде келдім. Енді ол бір жыл болады, бір жыл болады. Сонан бері мысалы сенің орынды басқаруға болатын болса ізденіп жүрген баяғыда осын меңгеріп алатын. Бұл кезде бала көп қарап отыратын уақыт болды да өзі тоғыз ай жылы сонда бәрі аты сонда бері сосын біреуден көресіңдер да кімнен көресіңдер соны айналып келген бәрі өзімізде тұр да. Барлық нәрсені алла тағала бізге мынау жамандықты жаратып қойғанда, бірақ біз жаманғанымыз жақсылықтың бәрін беріп қойғанда, кімге қандай нәрсені жақсылық бәрі өзің қасыңнан өзіңнен туады. Соны құдай айтқан, мен сендерге күре тамырларыңдан жақынмын деген, сол сендердің қастарыңда тұрмын деп, тек сендер соны орындасаңдар болды деп тұр ғой, қабыл қыламын деп тұр тілектеріңді. Бірақ айналып келгенде әйтеуір біреуге үнемі бірдеме жетіспей тұрады да. Оны енді сол талапты қоя берсең, қойып қойсаң, бұл жерде бәрін қашып кетесіңдер да. Қош дейсің ғой, не болып кетті заман деп. Айналып келген ол талаптың бәрі сол қысымнан шығып отыр ғой, сендердің бақтарың ғой. Осы құс жолығына жалғану, сол мына ордан ұстаудың өзі қазір оңай болып жатқан жоқ, өйткені айналып келгенде сендердің көмектерің аз болып отыр да. Қазір сендер осы Құранға жаған тақуа алыпдар, ол қорған маған қорған. Сендермен бірге жүруге болады, сендермен бірге дастарханда отыруға болады, сендермен еш жерде бір қорықпайтын болады. Жоқ, керісінше мен сендерден қорқамын. Қарап отыр. Ай болсын бірдеме жұқтырып кетпей ма бір елқын. Мен қорқыныш ешкімге сенбеймін. А бірақ енді бұл енді тек қана осындай осы бұрын өттік қой біз. Болды қаншама 13-14 адам бір дастарханның басында отырып, тамақ ішіп, кәдімгі құранды оқып отыра беретін еді да. Тек қана өзің ыдысың ғана бөлек сондай. Одан да айтып қалды. Енді әрбір қазір аурудың өзінің міндетті түрде оның қылығы болады, малдық жәндікті, малдық әйтеуір бір мінезі болады. Сол барып келеді голубіндегі шыңға келіп қызмет етеді, оның аты болады. Қазір жөтеліп отыр ма, сол жөтелдің ол күнәнің аты бар. Оның сыпынса аурудың себебін тапсаң, ауру жазылады. Көп жағдайда осыны аурудың себебін біз жасырамыз. Соны айтқымыз келмейді, сол күнәні. Сондықтан ана жасаған қандай ауру болсам, соның күнәнің өзінің аты бар. Яғни деп айтып, мені қыспақ болдың, өйттім бүйттім дейтін да, мен саған айтып едім, сен күнәнің есіңе түсірші оны. Тәубе, Яссауи ағамыз айтып кеттің ғой. Бүкіл бүге шігесіне дейін мен мынандай қылдым, мынандай қылдым, сонда осының бәрі мен неге сөйтіп жазылып өткенде сон осының бәрі сол ана аурудың хикмет, соның күнәнің немесе жақсылықтың кілтеген ғой, соны айтса, сен жазыласың. Сонда әрбір қыспақ қиындықтың міндетті түрде оның артында бір тұрған жасалған күнә тұрады, соны іздеу керек та. Бұл қандай күнәден тауып пайда болды деген. Бірақ біз оны ізденеміз оны. Керісінше біз жасырамыз, өзімізді асырамыз, бағамызды. Ой, мен өйтіп едім,
біреуімізге қатын кінәлі, біреуімізге бай кінәлі, біреуімізге бала кінәлі, біреуімізге көрші кінәлі, осында бір-біріміз кінәлап шығамыз. Ой, пәлен болмағанда мен осында керемет болатын деп бір әңгіме өзімізде тұрмыз екен. Дәл осындай болып жүргенге ешкім кінә емес, өзіңде тұр. Мына кенжебайым қазір осы уақытта бойдақ болып жүріп осылай жүргенде ешкім деймін, оның өзінде тұр да. Бұл өзі әлі оны тапқан жоқ. Бұл кезде оны біліп табатын болса, бұл уақытта кенжебай бес уақыт намаз оқып, қолынан тасымен тастамай көшеде жалбарынып жүреді да. Е, Алла тағала маған деді. Оған жеткен жоқ қой әлі. Бұл әлі қазір осы келіп кетеді, әйтеуір берілген бір жолы бар, пәлен уақыт қамшы алу керек, алу керек болды деп. Бірақ онан ол онымен бітпейді, ары өзі іздену керек қой. Үнемі іздену керек, үнемі оқып отыру керек. Соны сұрап отырсам, Құдай, сен бір қадам аттайтын болсаң, Құдай саған 10 қадам аттайды деген соның керек. Яғни сен бір қадамды Құдай 10-ға көбейтіп отырады. Сен бір амалыңды Құдай 10-ға көбейтіп отырады деген. Сенің 10 амалыңды Құдай 100 қылады деген. Ол сен қадам аттыса Құдай жақындайды деген сол. Сен қоңын ол Құдай 10-сыда өзімізде тұр ғой. Бірек ана дәрежелеп отырады деген 10-ға көбейтіп отырады деген. Сен 10 қадам бассаң, мен осындай әрбір өзіміз амалымыз, өзіміз ізденуіміз керек, өзіміз табуымыз керек, өзіміз ішімізден шығуымыз керек. Қазір осының қазір мүмкіндіктің бізде бәрі бар мінекей. 100%. Міне қазір Раушанға да Алла тағаламен Құдайға жалғанып ұрып па, онан артық бақ жоқ міне. Бұл әлемде жоқ нәрсе. Маңдай көзі ашып, қаншама ғұламалар, ғалымдар осыны армандап кеткен да, Кротовый нара деп шақырыпқа дейін жазып кеткен. Осындай бізге қарама қарсы бізбен қатар әлем бар. Сол әлемді кілтінге біз қалай аламыз, соны қалай ақпарат аламыз деген қазір сол мінекей сендерде тұр да. Бұдан артық бақ жоқ мінекей. Енді осыны осы бақты қадірлеп біз жетілдіре берсек, бұның алдында Құдайдан оның түгел жауабы бар. Бірақ оны меңгеру керек. Соны меңгеруге мен де жеткен жоқпын бәрі. Ол өйткені еркек үшін 10 үңгірдену керек. 10 қараңғылық бар. Сол қараңғылықты қазір нұр бақыт көріп алып бір үңгірге барамын, тауды үңгірді көремін ылғи. Ішіне екен жарық қойып жатыр деген сол ата бабалар жарықтандырып алды, сен сол үңгірден көресің деген сөз ғой. Ал енді еркек үшін 10 қараңғылық бар. 10 қараңғылық, 10 үңгір бар, 10 дәрежені өту керек. Мен қазір соның жетеуінен өттім. Мен осындай дәрежеге мен жетеуін. Әлі алда үшеуі бар. Ол үшеуі қандай енді? Ол үшеуі міне, сендерді сіз мен оны өте алмаймын. Сондықтан сендер сол мына жалғаны болуың керек, сен көтеру керек, мына нұрғысалар, мына неге қамшытауға тырысу керек та. Бұрын кезде қазір бижанға да қамшытатуға жүруге болатын еді да, ол нұрғысаны қойшы мұны. Кейін, бірақ ол кездерде мына бізде білім болған жоқ, біліммен қоса қазір мінекей білімді мен жазбай тоқтатып тұрған, білімді қазір тағы сендер түсінбейтін қылып 10-15 жылға жазып қоюға болады да. Бар ғой ақпарат бар. Бірақ ол мысалы 10-15 жылға ібіліс те бізден алға кетіп қалады бізбен бірге. Сендер шалатын деген. Сондықтан қазір біз тоқтап тұрмыз, осы білімнің өзін қорытып алайық, сонда бір шамал көбейіп алайық, сонан кейін барып әрі қарай құпия жазыла береді деп. Енді білім асқан сайын ібілістің де қарсы ойы арта береді, сонымен тіптен сендерге оған жету қиындай беретін деген. Міне сол кезінде ясауң артындағылар шаң қауып қалады, қайда шығасың деген арасында тоқтап күтіп күт дегенде мен қазір сендер күтіп тұрмын мен. Жазайын десем болмайды, бірақ онсыз да бірақ тоқтап отырған жазылып жатыр. Абай атамыздың 72 түрлі адам мінезін көрсеткен осы мына өлеңмен жазып кеткен екен. Бірақ енді ол қайсы қайсы жүрінді сол 72-ден тарайды ғой. Әрің жұп пары бар. Соның 200-дағы қанша әні? 23 өлеңді жазған. Мен ойлаймын, мен неге 223 өлеңді тоқтап қалды? Сонымен қазір осы зікірменен 223 емес, бүгін енді ағылдың несіне келіп қалып салған жоқым, 229-шы, 230-шы өлең жазылды. 230. Ол қашан деп? Осының бәрі енді сендерге түспен көрсетіп отыр. Өткенде күлпәрі саған түспен көрсетті ғой. Қандай санды көрсетті? Бір санды көрсетті, тағы біреу көрсетті әйтеуір. Сол санды көрсетті, санды қарасаң, сол санменен қазір енді Абай атаның оны түсініксіз деу, ол қиын терең жазылған. Оны келіп қазіргі бүгінгі заман тілменен анау осы ата жолынан жазған соң зікірдеп тұр. Соны оқысаң, сенің мінезіңдегі қайшылық соны көрсетіп тұр да мінекей. Қайшылық қандай, не жетпейді, не істеу керек дегенді сол өлеңдеді. Түсімде бар санды көрсетіп алды.
Міне қандай. Шәкәрім атамыз 280 хикмет олда тұр. Хикмет деген сол түспен байланысты. Сонда Яссауи бабамыз не бе? Әрқасан 4000 бір деме, 4000-ден тағы негіз үш кітап екен. 12 мың үстінде хикмет мына аянның жүйесін жазып кеткен. Солардың бәрі аян деген осы мінекей. Аян қазір Абай атамыз отыр, санында тұр. Абай атамыз, Шәкәрім атамыздың ішінде жазылып тұр. Шәкәрім атаның өлеңін көбірек оқыса, сол аянға жалғанасыз. Түс емес, аянға деп. Сендер түсті жалғастырып аласыңдар. Аян деген ол анық несімен беріледі. Жорайтыны бар, жормайтыны санменен. Ал түс деген оны міндетті жорып отыру керек, оны бақытта отыру